Сәлем, құрметті оқушылар, сіздермен әдеттегідей мен Ахметхан Дилара. Бүгінгі біздің қарастыратын тақырып ол атом құрамы мен құрылысы және изотоптар деген тақырып болады. Жалпы біз бұл тақырыпқа кіріспес бұрын алдыңғы сабақтарда не өттік, соны қарастырып отырсақ, біз ең алғаш атом деген терминмен танысқан болатынбыз химия саласында. Жалпы біз атом, молекула, зат, жай зат, күрделі зат, элементтер, оның таңбалану, оқылуы, Менделеев кестесі деген секілді түрлі терминдармен осы уақытқа дейін таныс болдық. Және де біз атом деген терминға қайтадан айналып келдік. Біз осы жолы атомның ішкі құрылысына тоқталатын боламыз және изотоптарға тоқталатын боламыз. Ең алғаш біздің танысатын терминдарымыз ол бізде ядро. Протон, нейтрон, электрон, изотоп болып танылады. Жалпы біз атомды өткен сәтте ядро, протон, нейтрон, электронмен былайынша таныс болған болатынбыз. Қатты білмесек те бұл жайлы айтылып өткен болатын, ал ең таныс емес термин бұл изотоп. Бұған да қазір тоқталамыз, осы сабақтан кейін бұл терминді сіздерге түсінікті болады. Ең бірінші бізде атом дегеніміз не? Атом ол бөлінбейтін ең кіші бөлшек деген болатынбыз. Атомдарды молекулалар құрайды деп айттық. Молекулалар атомдарды құрайды, атомдар заттарды құрайды. Осы тұста біз жаңа ғалыммен танысамыз. Бұл бізде Резерфорд химия саласында және физика саласында өзінің өте үлкен үлесін қосқан мықты ғалымдардың бірі. Бұл кісінің ауыз толтырылып айтатындай үлкен жетістігі ол бізде химия саласында атомның ішкі құрылысын анықтаған ең алғашқы ғалым болып саналады. Атомның ішінде ядро бар болатындығын, ядроның сыртын айнала электрондар қоршайтындығын, ядроның ішкі құрылысын, протондар мен нейтрондарды яғни айтқан дәлелдеген алғашқы ғалым осы Резерфорд болды. Жалпы бұл кісінің химия саласында өте үлкен жетістіктері мол және де Нобель сыйлықтарын иеленген мықты ғалым болып саналады. Ең бірінші ядро деген не? Ядро дегеніміз атомның ең негізгі бөлшегі. Жалпы біз ядроны биология, география сабақтарынан білуіміз керек, өйткені бұл таңыз термин деп есептеймін. Химияда ядроның ішкі құрылысын протондар мен нейтрондар құрайды. Ең қызығы протондар мен нейтрондардың қосындысы массалық санды береді. Бұл жерде көрсетілген атом, бұның ішінде ортасында тұрған яғни ядро, айнала қоршайтын электрон және де ішінде протон мен ядроның ішінде протон мен нейтрон. Ядроның ішкі құрылысы протондар плюс зарядты, нейтрондар нөлдік зарядты көрсетеді, ал айнала қоршайтын электрондар минус зарядты көрсетеді. Бізде бұл жерде мысалға кальций мен азотты алдым. Сіздерге түсінікті болу мақсатында. Бізде кальцийда атомдық массасы 40, реттік нөмірі 20. Яғни протон саны 20, нейтрон саны 20, электрон саны 20 болады. Азотта да дәл солай. Азоттың атомдық массасы 14, реттік нөмірі 7. Яғни протон саны 7, нейтрон саны 7, электрон саны 7 болып есептеледі. Және де бұл жерде біз ең таныс болатын қызықты формула. Жалпы бізде реттік нөмірді Z деп белгілейміз, ал атомдық массаны AR деп белгілейміз. Бұл сіздерге таныс болу керек. Және нейтрон санын N деп белгілейміз. Бізде нейтрон саны негізінен белгілі болмайды. Біз оны өзіміз есептеп табамыз. Яғни AR-дан, яғни атомдық массадан Z азайтқан кезде бізде нейтрон саны шығады. Яғни атомдық массадан реттік нөмірді азайтсақ, бізде нейтрон саны шығады. Мысалға мен қазір кальцийді алдым. Кальцийдің атомдық массасы 39, одан азайтасың реттік нөмір 19, тең болады нейтрон саны 20. Мен жаңа кальций мен азотты айта кеттім. Оларда кальцийда 20 болды, нейтронда, протонда, электронда саны, ал азотта 7 болды. Бұл әрдайым олай емес деген нәрсені білдіреді. Бізде сол барлық сандар біргей болуы мүмкін, немесе әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы, кальцийда протон саны 19, нейтрон саны 20, электрон саны 19 болады.
кестеде нақты түсінікті көрсетілген. Протон саны плюс зарядты береді, оның заряды плюс 1, яғни ол протон саны электронның реттік нөмірін көрсетеді. Нейтрон саны, жаңа айта кеткеніміздей, формула арқылы А-дан Z азайту арқылы біз нейтрон саны шығарамыз, ол нөлдік зарядты береді. Электрондар минус 1 зарядты болады, электрондарда бізде реттік нөмірді көрсетеді. Енді бізде таныс болмайтын изотоптар. Изотоптар дегеніміз ядро заряды бірдей, атомдық массасы әртүрлі элементтер болып саналады. Яғни бізде мысалы мұнда хлорды келтірілген. Хлордың бізде екі түрлі изотобы бар, көріп тұрғандарыңыздай, 35 атомды изотобы және 37 атомды изотобы. 35 атомды изотобында протон саны 17 болады, нейтрон саны 18 болады. Ал хлордың 37 атомды изотобында протон саны 17 болады, нейтрон саны 20 болады. Бұл дегеніміз жалпы атом ядро заряды 1, яғни 17, протонды саны 17, электронды саны 17, бірақ нейтрон сандары әртүрлі және атомдық массасы әртүрлі. Және де бізде химия элементтерінің арасында ең ерекше бір ғана элемент бар, ол бүтінмен жазылатын. Ол бізде хлор. Неліктен біз хлорды 35,5 деп жазамыз. Басқаларын біз мысалы басқа элементтерді алатын болсақ, мысалы бізде 27-де 7 деп тұрсын, біз оны 28 деп ала береміз. Жуықтап. Ал именно хлорды неге біз 35,5 деп аламыз? Өйткені ол изотоптарына байланысты. 35 атомды изотобы бізде табиғатта 75% кездеседі. Ал хлордың 37 атомды изотобы табиғатта 25% кездеседі. Осыған байланысты бізде хлордың атомдық массасын есептеген. Бұл жерде бізде 35-ті көбейтесің 0,100-ден 75-ге. Неліктен? Өйткені біз 75%-ті 100-ге бөлеміз және оның атомдық массасына көбейтеміз. Және де екі изотоптың да осылай атомдық массаларына процентті көбейту арқылы оның біз нақты атомдық массасын таба аламыз. Бұл жерде сіздерден кешірім сұраймын. Менде қателік кетіп қалыпты презентация жасау барысында. Сол себепті өзім ауызбен түсіндіре өтсем, жалпы 35-ті білесіздер, 35 атомды изотоп 75% кездеседі, 37 атомды изотоп 25% кездеседі. Екеуін көбейтіп қосқан кезде 35,453 деген мән шығады. Бұны біз жуықтап 35,5 деп аламыз. Осы себептіден де хлор бізде 35,5 деп жалпы есептелінеді. Жалпы бұл жерде хлордың изотоптарын сипаттаған, нақты көрсетілген. Мысалы, 35 атомды және 37 атомды изотоптары. Атомдық нөмірі екеуінде де тең, 17 болады. Атомдық массасы 35 атомды изотобында 35 болады, 37 атомды изотобында 37 болады. Протон саны екеуінде де бірдей 17 болады. Электрондар саны 35 атомды изотопта 18 болады, 37 атомды изотопта 20 болады. Біз оны қалай есептедік? 35-тен 17-ні алдық, 18 шықты, 37-тен 17-ні алдық, 20 шықты. Электрондар саны екеуінде де бірдей 17 болады, және табиғатта кездесуі 35 атомды изотоп 75%, 37 атомды изотоп 25% кездеседі. Және де сіздерге түсінікті болу мақсатында және маңызды деп санаған ол сутектің негізгі 3 изотобы. Жалпы сутекте бізде 3 түрлі изотоп болады. Ол протий, дейтрий, тритий деген. Протий ол бізде табиғатта ең көп кездесетін сутектің изотобы болады. Дейтрий бізде 2 атомды сутек, немесе оны Д деп белгіленеді. Оның протон саны 1, нейтрон саны 1, жалпы ауыр су құрамында кездеседі. Тритий атомдық массасы 3, және немесе оны Т деп белгілей береміз. Протон саны 1, нейтрон саны 2, ол радиоактивті изотоп болып саналады. Тақырып қызықты бола алды ма?
Осы тақырып мен ойлаймын сіздерге қызықты болғалды, мен түсіндіре алдым деп ойлаймын. Барынша осы тақырыпты түсіндіруге тырыстым. Өздеріңізге маңызды теорияларды, маңызды айтқан дүниелерді ала алдыңыздар деп санаймын. Қателіктер кетіп жатса, жаңағы көбейту, атомдық масса деген секілді қателіктер болып жатса, кешіріңіздер. Бізде осындай бір қызықты тақырып болды. Жалпы атом, электрон, нейтрон, протон деген секілді. Бұл тақырыптар алда да кездеседі. Алдағы тақырыптарда бірге ораламыз, сіздермен қарастырамыз. Енді үй жұмысы. Үй жұмысы сіздер білесіздер, мен әрдайым сіздерге қызықты болу мақсатында квизтер ұйымдастырамын. Осы жолы да қызықты бір квиз алып келдім. Осы тақырыпқа байланысты, осы тақырыпты қорытындылау мақсатында деген секілді. Осындай квиз тапсырмасы өздеріңіздің білімдеріңізді тексеру үшін осыны міндетті түрде өтіп, қаншалықты деңгейде тақырыпты түсіне алдыңыздар деген сұраққа жауап беру мақсатында. Және де тақырыпты бір қайталап оқып шығу. Сіздермен болған мен Ахметхан Диляры. Тақырыпты барынша түсіндіруге тырыстым. Сіздермен алда да кездесеміз. Сау болыңыздар.